Армысыздар эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Ағымдағы жылы Қарағанды облысында әлеуметтік салада және тұрғын үй шаруашылығы бағытында үлкен өзгерістер болады деп күтілуде. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов облыс тұрғындары алдындағы есеп беру кездесуінде осылай деп мәлімдеді. Көктемгі әскерге шақыру науқаны қашан басталады? Отан алдындағы борышын өтеген азаматтар қандай жағдайда ғана босатылады? Аймағымыз бойынша бүгінде онкологиялық, гематологиялық дертпен ауыратын 104 бала тіркеуде тұр. Ал облысымыздағы жалғыз гематология бөлімі балалар клиникалық ауруханасында ғана бар. Облыс әкімі Ерлан Қошановтың облыс тұрғындары алдындағы есеп беру кездесуі өтті. Және осы кездесу арқылы әр деңгейдегі әкімдердің аймақ тұрғындарына есеп беру жұмыстары қорытындыланды. Жалпы есеп беру науқаны барысында 400-ге жоқ кездесу ұйымдастырылып, онда 40 мыңнан астам адам қатысқан. Ал Ерлан Жақанұлының есеп беру кездесуіне білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев пен парламент сенатының депутаттары қатысты. Қарағанды облысының халқына бірінші рет есеп берген әкім Ерлан Қошанов өңірдің әлеуметтік экономикалық жағдайын баяндап берді. Бір жылдың ішінде атқарылған істерді тізбектеп шыққан аймақ басшысы өнеркәсіп, ауыл шаруашылығы, бизнес, туризм мен тұрғын үй коммуналдық саласының қарқынды дамып жатқанын мәлімдеді. Облысымыздың өткен жылғы дамуы жаман болған жоқ. Мемлекет басшысының тікелей қолдауымен бір жыл ішінде бірқатар оң өзгерістерге біз қол жеткіздік. Экономиканың барлық саласында ілгері даму бар. Өңір басшысы 2018 жылға да зор үміт артып отырғанын жеткізді. Әсіресе биыл теміртаулықтарды жауратқан атышулы ТЭЦ-2 орталығының жөнделуі күтілуде. Қарағанды мен Жезқазған қалаларының жылу желілерін қалыпқа келтіруге 6 миллиард теңге бөлінеді екен. Ең қуаныштысы алғашқы рет алыс шалғайдағы ауыл жолдары да жөндеу көрмек. Ерлан Қошанов 220 шақырымдай көлік жолы күрделі жөнделеді дейді. 3000 бас малға арналған бордақылау алаңдары салынды. Облыста ет және сүт бағытында 93 ауыл шаруашылығы кооперативі құрылды. Басты мақсат ауыл тұрғындарының басын біріктіріп, ынтымақтаса жұмыс істеуге үндеу. Сол арқылы мемлекет ауыл шаруашылығы кооперациясын 40 минут бойы баяндамасын оқыған Ерлан Жақанұлы сөз тізгінін тұрғындарға берді. Көптен бері мазалаған сұрақтарын халық бірінен соң бірі жаудырып жатты. Бірі баспана сұрап келсе, енді бірі өңірдегі су, жылу, балалар ауласының жағдайын жақсартуды тіледі. Алып қайтамыз. Өйткені неге? Освещение жоқ школғаның алдында. Семеді. Жарайды, сөйлейді. Рахмет. Мына қысқа ғана жауап берейін сұрақтарыңызға. Жаңа Тәттімбет көшесінде дедіңіз ғой, аула деп. Онлайн режимінде өткен есеп беру жиынында өзге қалалардың тұрғындары да сұрақ қоя алды. Көптен бері ауызсудан тарығып отырған сәтбаевтықтар да мұңдарын жеткізіп, мәселені шешуді сұрады. Бәрін реттейміз деп уәде берген Ерлан Қошанов жұрттың кейбірін жеке кабинетінде қабылдауға да келісті. 3 сағат бойы халықтың алдында сөз сөйлеп, сұрақтарға мардымды жауап берген әкім бастысы биылғы жылы бірнеше мектептің бой көтерілетінін айтып кетті. Өңір басшысының тұрғындармен есеп беру кездесуін жаңалықтарымыздың алдағы сандарында да көрсететін боламыз. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көктем келісімен отан алдындағы борышын өтеу үшін азаматтар еліміздің түкпір-түкпіріне аттанады. Нақтырақ айтатын болсақ, әскер қатарына шақыру науқаны 1 наурыздан бастау алады. Бұл жайында қорғаныс істері жөніндегі департаментінің қызметкерлері Қарағанды облысының өңірлік коммуникация қызметі ұйымдастырған арнайы брифингте мәлімдеді. Жыл сайын 18-27 жас аралығындағы жігіттер елі мен жерінің сенімін арқалап әскерге аттанады. Қарулы күштер қатарына дәрігерлік тексеріс пен арнайы тесттен өткен физикалық тұрғыдан мықты, денсаулығы жарамды 16 мың адам қабылданбақ. Қарағанды облысы қорғаныс департаменті қызметкерлерінің айтуынша, әскерге шақыртылған азаматтар шақыртудан бас тарта алмайды. Себебі еліміздің қорғаныс департаменті қосалқы құрамдағы сарбаздар санын арттыруды көздеп отыр. Заңға сәйкес шақыртылған азаматтың денсаулығы жарамсыз болса ғана әскер сапына алынбайды. Сондай-ақ, жеке тұлға барлық талаптарға сай келе тұра, туысқандарының бірі бірінші немесе екінші топтағы мүгедек болса ғана әскерге бармауына болады. Ал егер заңды тұлға талаптарға сай келе тұра, борышын өтеуден қашатын болса, оның ісін заңмен қарастырамыз, дейді Нұржан Әбікешев. Қылмыстық кодексте қарастырған 387-ші бап бар, және
административный кодексте, әкімшілік кодексімізде жаңағы жалтарудан тағы шақыртудан бойынша келмеген бойынша 5 расчеттік показатель дейді ол. Месячный расчетный показатель. Айлық есептік көрсеткіш бойынша 5 айлық есептік көрсеткіш айыппұл салыну қарастырылған. Жер шарының біраз бөлігінде саяси тұрақсыздықтар орын алып, көптеген мемлекеттердің экономикасы мен тәуелсіздігіне қауіп төніп тұр. Сол мәселелерге байланысты соңғы 5 жылдың ішінде үкіметте кәсіби әскер дайындау мәселесі қызу талқыланып жатыр. Кәсібилікке көшу мемлекетіміздің бір шама экономикалық жеңілдіктерге қол жеткізіп, сарбаздарымыздың кәсіби деңгейінің өсуіне ықпал етеді. Дегенмен, департамент бөлімінің басшысы Дмитрий Цхайдың айтуынша, кәсібилікке көшуге көптеген мәселелер кедергі екен. На полный профессиональный уровень. Біз әзірге әскерді толықтай кәсіби етуге мүмкіндігіміз жоқ. Себебі тез арада қосалқы құрам қатарындағы сарбаздардың санын көбейтуіміз керек. Бір жыл борышын өтегендер қосалқы құрамындағы сарбаздар болып есептеледі. Қарулы күштер қатарын нәзік жандылардың да толықтырып жатқандығын айта кету керек. Олардың қазіргі таңда әскер қатарындағы саны 30%-ды құрап тұр. Көбінің отан алдындағы борышын өтеуге өз қалауымен барып жатқандығы көңіл қуантады. Сонымен қатар, жеке тұлға әскерге аттанған жағдайда оның жұмыс орны сақталып, борышын өтеп болған соң өтемақы төленеді. Ерік Нарын, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші қараған телеарнасы. Аймағымыз бойынша бүгінде онкологиялық, гематологиялық дертпен ауыратын 104 бала тіркеуде тұр. Ал облысымыздағы жалғыз гематология бөлімі балалар клиникалық ауруханасында ғана бар. Мұнда 18 жасқа дейінгі балалар емделеді. Ауруханада жоғары деңгейлі заманауи құрылғылар бар және де білікті мамандар қызмет атқарады. Елдар Қабдолланың гематология бөлімінде жатқанда 10 күн болған. 5 жастағы баланың әжесі алғашында немересінің денесінде көк тақтар пайда бола бастағанын айтады. Дәрігерлер бүлдіршін жиі тұмаумен ауырғандықтан қан құрамындағы тромбоциттер азайып кеткен деп диагноз қойған. Алғашқы кездегіге қарағанда қазір жағдай жақсы, емін алып жатыр дейді әжесі. Көп тұмау тигеннен ангина болады ғой, сол ангина арқылы олар қан нелері түйшіктері жойылып кетеді дағы, бұл қан тоқтамайды екен. Жараланып қалса, немесе мұрнынан қан кетсе, ол тоқтатуға қиында болды. Үйде жүгінде әппақ болып жүретінде, сосын тамақ ішпейтінде, аппетиті болмайтынде. Ал қазір енді жақсы, қашысын жейді, ойнайды, ұйқысы жақсы болды. Ақ халаттылар облысымызда гематология саласында лейкозбен ауыратын балалар көбейіп келе жатқанына алаңдаулы. Бүгінде ауруханада 74 бала лейкемия мен 14 бала апластикалық анемия мен есепте тұр. Оған қоса тұқым қуалаушылық лейкемия мен және арфандық дертпен ауыратындар да тіркелген. Мұнда балалар жергілікті учаскелік дәрігер немесе педиатрдың жолдамасымен келеді. Біз бұл балаларды диагностикасын өзіміз қоямыз осы жерде. Содан кейін біз республикалық клиникаға жібереміз, арқарата химиотерапевтический емін алуға. Одан кейін балалар сол республика центрінен шыққаннан кейін біздің облыстық консультативно-диагностический поликлиникаға келіп тіркеледі. Біздің дәрігер детский онколог-гематолог қалай тексеру керек екенін түгелін соны жасайды. Бұл бөлімде жаңа технологиялық аппараттар да бар. Онда ультрадыбыстық, гистологиялық, рентген сияқты бірнеше зерттеу құрылғылары адамның дертін анықтауға көмектеседі. Бөлімшеде екі маман еңбек етеді. Ал емханада диспансерлік түсірілім құрылғысы мен онколог, гематолог дәрігер қызмет атқарады. Жаңабек Нар, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды мемлекеттік университеті оқытушысының көркем шығармасы ағылшын тіліне аударылып, Сан-Францисконың Tupelo Quarterly әдеби журналында жарияланды. Жазушы Алмаз Мырзахметтің Бақыт Бексейітовна атты әңгімесін оқыған мұхиттың әр жағындағы қандасымыз туындының шетелде басылып шығуына қолдау көрсеткен автордың замандастары қаламгердің бұл жетістігі қазақ әдебиетінің оның ішінде Қарағандының әдеби ортасының абыройын асқақтататыны анық екендігін айтады. Алмаз Мырзахмет Бақыт Бексейітовна атты әңгімесі еліміздегі әдеби сайттардың бірінде жарияланғанын айтады. Мейіргүл Қали есімді Америка Құрама Штаттарында тұратын қандасымыз аталмыш порталдан туындыны оқып, үлкен әсерде қалған. Кейін әлеуметтік желі арқылы автормен байланысқа шығып, шығарманы ағылшын тіліне тәржімалауға ниет білдірген. Жазушының келісімін алғаннан соң 6 ай уақытын туындыны толық аударып шығуға жұмсаған. Бұдан кейін әңгімені Американың көптеген басылымдарына ұсынады. Арада 3 ай өткеннен кейін Сан-Францисконың Tupelo Quarterly әдеби журналының редакторы байланысқа шығып, әңгімені жариялайтындығын айтқан. 6 ай бойы кездескен қиындықтардың барлығын
айтып отырды, әлеуметтік жер арқылы сөйлесе отырдық. Соның ішінде жаңағы әңгіменің ішіндегі қарғыстарды аудару қиынға түскен екен. Себебі Американың тілінде қарғыстар бұл жеке адамның басына тиісу ғана екен де, ал енді қазақтың қарғыстары адамға өлім тілеуге дейін барады екен. Алмаз Мырзахмет прозаға қала прозасын негіздем дейді. Яғни, оқиға желісі қалалық өмір салтына негізделген. Бақыт Бексейітовнаның америкалық оқырмандарға ұнауы осыдан болар деп топшылайды автор. Ал, кейіпкерлердің аузымен айтылатын қазақ халқының қарғыстары шетелдіктерге өзінше бір жаңалық болады деген сенімде. Жазушының қаламдастары Алмаз Мырзахметтің жазғандары адамның терең психологиясына бойлататынын айтады. Сол себепті де оның әңгімесі ағылшын тіліне аударылып, әлем бойынша өз оқырмандарын тауып жатқандығын да заңды құбылысқа балайды. Енді Алмаздың әңгімелері жалпы өзіндік ерекшелігі бар. Мен Алмаздың жазу стилінен Төлен әдік ағаның бір сарындарын байқайтын сияқтымын. Бұл өзі негізгі мамандығы бойынша психолог болғандықтан жазып отырған дүниелер психологияға жақын. Алмаз Мырзахмет тек жазушы ғана емес. Евни Арстанұлы Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университеті қазақ әдебиеті кафедрасының аға оқытушысы. Сонымен қатар өзінің Мағжан баспаханасын ашып, әдебиетке қызмет жасап жүрген тұлғаның бірі. Бастапқы көзқарасым әрине оқырман ретінде қызықты болды. Ол кісінің әңгімелерін ең бастапқы ханшайымнан бастап оқи бастадым. Кейіннен екінші кітабы «Қала мозаикалары» шыққан кезде сүйсініспен оқыдым. Осы жолы әрине ағамыздың аудармасы жағы шыққанына өте қатты қуандық, себебі тек қана қазақ елінде емес, сонымен қатар шетел елде оқып жатыр. 20-шы ғасырда алаштың маңдайына біткен небір заңғар жазушылар болса да, осы уақытқа дейін қазақ әдебиетінен Нобель сыйлығын алған ешкім жоқ екен. Сол себепті де әдебиетіміздің жаңа ғасырында қаламгерлеріміздің шет тілдеріне тәржімалануы өзекті мәселелердің бірі болып қала береді. Алмаз Мырзахмет бұл ағылшын тіліне аударылған соңғы шығарма емес дейді. Мұхтар Мағауинша айтсақ, дарын Тәңір Тағаладан келген несие. Алмаз Мырзахмет те осы қағиданы ұстанып, қазақ әдебиетіне талықсыз қызмет жасап, шығармалары әлем төріне шығады деген сенімдеміз. Ерік Нарын, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елбасы үндеуі жаңарудың жаңа қадамы. Дәл осындай атаумен нөмір 102-ші мектеп гимназиясында дөңгелек үстел ұйымдастырылды. Шара аясында тұңғыш президентіміздің биылғы Қазақстан халқына жолдауы туралы сөз қозғалды. Жиынға тілдерді дамыту басқармасының өкілдері аталмыш білім ордасының ұстаздарымен қатар тарихшылар да атсалысты. Ағымдағы жылдың 10-шы қаңтарында мемлекет басшысы Қазақстан халқына кезекті жолдауын арнаған болатын. Бұл жолғы елбасы үндеуі 4-ші индустриалды революция жағдайында дамудың жаңа мүмкіндіктеріне арналған болатын. Осыған байланысты нөмір 102-ші мектеп гимназияда насихаттау жұмыстары жүргізілді. Дөңгелек үстел қатысушылары бұл жаңа жоба еліміздің болашағы үшін жасалып жатқан игі іс екенін атап өтті. Сондай-ақ мамандар жолдауда білім беру жүйесінің деңгейін арттырып, мұғалім мамандығының беделін арттыруға ерекше назар аудару тиіс екендігі айтылған жайлы да сөз қозғады. Жалпы осындай дөңгелек үстелдер ұйымдастыру барысында араласып, жан-жақты әртүрлі өкілдермен, әртүрлі тұлғалармен талқылап, осындай елбасының үндеуін жан-жаққа тарату біздің әрбір қазақстандықтың міндеті деп есептейміз. Және елбасының осы үндеуінде баса айтылып кеткен бағыт ол жалпы мамандарды, кадрларды, білікті мамандарды дайындау дейді. Осы бағытқа да мен тоқталғым келеді, өйткені қазіргі уақытта 21-ші ғасырда күшпен емес, білектің күшімен емес, білімнің күшімен сыналатын заманда біз шынымен де жас мамандарға да осында қолдау көрсетіліп жатса, мысалы білікті мамандар дайындалып жатса, әсіресе білім ордаларында, мысалы мектептерде осындай жоғары оқу орындарында мамандар шығарылып жатса, тәжірибелі ұстаздар болса, онда білім алға дамып, Қазақстан дамыр еді деп ойлаймыз. Бұл жиынға тілдерді дамыту орталығының мамандары, тарихшы ғалымдар мен ұстаздар оқушылары қатысты. Гимназияның жас тәрбиеленушілері мамандарға сұрақ қойды. Білім ордасының ұстаздарының сөзінше мұндай жиындар жиі өткізіліп тұрады екен. Айдар Дәуренұлы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда санат клиника диагностикалық 16 орталығы ашылды. Жаңа медициналық мекеме халықаралық стандарттармен салынып, бүгінде тұрғындарды қабылдауға сақадай сай. Халыққа қолжетімді болады деген мұндағы құрылғылардың кейбірі шет мемлекеттердің өзінде де жоқ деп айтуға болады.
Жана клиника диагностикалық 16 орталығын аты санат, яғни арабша трек деген мағына береді. Мекеменің аты да бекер таңдап алынбаған, себебі медициналық мекеменің қызметкерлері өнер халқының денсаулығын сақтауға сенімді трек болмақ. Санат орталығының бірегейлігі көпшіліктің сұранысы мен қажеттілігіне орай ашылған. Настоящий центр. Бұл орталық кәсіпкерлердің өздерінің бастамасымен құрылған. Инвесторлар Қарағанды және Астана қаласының тұрғындары. Инвесторлар осы орталықты ашатын кезде жұртшылықтың пікірін ескеріп, халықтың сұранысына орай жасады. Атап айтқанда, белгілі қоғам қайраткері Кәрібек Күйіковтің өзі кәсіпкерлерге ұсыныс тастаған. Белгілі суретші Кәріпбек Күйіковтың пікірінше заманауи үлгіде салынған. Медицина мекемесінің қарағандылықтар үшін пайдасы мол болмақ. Үнемі дәрігерлердің қамқорлығында болған Кәріпбек Келтайұлы санат орталығының ашылғанына ерекше қуанды. Ол құттықтау сөзінде 16 мекемесінің болашағы жарқын болуы тиіс дейді. Менің ойымша, бұл орталық тек Қарағанды үшін ғана емес, бүкіл Қазақстан үшін де мақтаныш. Себебі менің байқағаным, адамдар медициналық құрылғылардан өтуге қол жетімділігі де жоғары. Дәл осындай құрал жабдықтар Қазақстанда айтпағанда, кейбір шет мемлекеттердің өзінде де жоқ. Мен сіздердің бұл жұмысқа үлкен күш-жігер жұмсағандарыңызды да көріп тұрмын. Сондай-ақ мында келген жандар да сіздердің осы еңбектеріңізді түсінеді деп ойлаймын. Орталықтың салтанатты ашылу рәсіміне отандық медицина саласының элитасы жиналды. Оның ішінде облыстық тұтынушылар құқығын қорғау бірлестігінің қоғамдық денсаулық сақтау департаменті өкілдері мен профессорлары болды. Облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Ержан Нұрлыбаев бұл орталық облыстағы медициналық қызметтің сапасын арттырып, бәсекелестіктің дамуын күшейтеді дейді. Чем больше таких центров открывается, увеличивается. Осындай орталықтар көп болған сайын медициналық мекемелер арасында бәсекелестік күшейеді. Ал мықты бәсекелестік артқанда медициналық қызмет көрсетудің сапасы да артады. Сондықтан бұл орталықтың ашылғаны тұрғындар үшін өте жақсы болар деп ойлаймын. Санат клиника диагностикалық 16 орталығында жоғарғы санатты мамандар еңбек етеді. Мұнда барлық жастағы адамға сапалы дәрігерлік қызмет көрсетуге толық жағдай жасалған. Осынау медициналық мекеме қызметкерлері алғашқы емделушінің өмірін сақтап қалуға да ықпал жасады. Санат орталығы біз қамқорлықпен емдейміз деген ұранды негізге алған. Жаңа медициналық мекеме Кривагуз көшесі 41 мекенжайында орналасқан. Алмас Мұсабеков, Жанабек Наров, Ержан Алипов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегі де екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Қазақстандық Геннадий Головкин мен мексикалық Сауль Канело Альварес арасында қарымта кездесудің өтетін орны белгілі болды. Қос кәсіпқой бокс шеберінің шаршалаңдағы келесі жекпе-жегі 5 мамыр күнінде Лас-Вегастағы Тимобайл аренада өтеді. Былғары қолғап шеберлер үшін бұл екінші кездесуде тартысқа толы болмақ. Себебі жерлесіміз өзінің барлық белдіктерін бәске тігіп отыр. Ал Альварес орта салмақтағы The Ring аталымы бойынша чемпиондық атағын сарапқа салады. Естеріңізге сала кетсек, қос мықты арасындағы алғашқы кездесу 17 қыркүйекте өтіп, 12 раунд қорытындысы бойынша қазылар алқасының шешімімен тең аяқталған еді. Осы жолғы кездесуді қазақ елі 6 мамыр күні Астана уақытымен таңғы 7-де тамашалай алады. Ардақты ғайын қасиетті жұма күніне кеткен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.